Ақсай қаласындағы бейберекет шашылған қоқыс қалдықтары жергілікті кәсіпорындардың көмегімен тазартылуда. Күні кеше басталған асар акциясы нәтижесінде қаланың бірнеше аумағы тұрмыстық қалдықтардан тазаланды. Бүгінге дейін бұл мәселенің оңды шешілмеуіне тұрғындардың коммуналдық мекеме алдындағы берешегінің көп болуы себеп болып отыр. Мұндай көріністі қала аумағынан жиі кездестіруге болады. Тұрғындардың наразылығын тудырған мәселеге асар акциясы көмекке келді. Кешелі бері 476 тонна қоқыс шығарылды. Апта соңына дейін барлық жәшіктер қоқыстан тазартылады деп күтілуде. Бұған дейін жарияланған асар акциясы аясында 850 тонна қоқыс шығарылған болатын. Ал бұл жолы 10-ға жуық компания 25 техника ұсынып отыр. Қала аумағынан тұрмысты қатты қалдықтарды шығару мәселесі өткен жылдың соңында басталған болатын. Себептер көп. Алғашқысы, қоқыс шығаратын кәсіпорынның материалдық техникалық базасы әлсіз, әрі халықтың мекеме алдындағы қарызы көп. Екіншісі, жеке сектордағы баспаналардың дені қоқыс шығаратын коммуналдық кәсіпорынмен келісімшарт жасаспаған. Соңғы айларда нарыққа шыққан кәсіпорында қосымша техниканы тарту үшін қаражат жетіспейді. Енді бастап отыр ғой мутажене. Енді осыны енді бағаласа, алдын проверка жасап күнде алып тұрса, ол жақсы болатын еді мүмкін. Ауылға тазалық керек, иә. Жас басталға алып жатыр ғой, осы қоқыс деген енді жинамайтын болғасын, бұл жерге қоймау керек еді вообще нені. Дүкеннің қасына жәшіктерді, иә. Жақсы болды, кеше алып кеткен, енді совсем алып кетсін осы жерден. Бұл жолы да Ақсайгазсервис, Сечім, Вектор және тағы басқа компаниялар арнайы техникасы мен жұмысшыларды бөлуде. Жұмыс істеп тұрған Демсервис операторының арнайы техникасы кесте бойынша жұмысын жалғастырады. У нас сложилась сложная ситуация по Бізде қоқыс шығаруда қиындықтар бар. Соңғы 7 айда қаладан қоқыс шығаратын 4-ші оператор ауысты. Қазіргі уақытта жұмысты Демсервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қолға алғанымен жұмысты жүйелі атқара алмай отыр. Оның күші тек қаладағы 4-ші, 5-ші және 10-ші шағын аудандарда жетіп тұр. Аталған мекеменің техникасы да жұмысшылары да аз. Қазіргі таңда қала аумағында 200 контейнер бар. Қосымша 50 контейнерлік алаң орнатылғанымен тағы 300-ін орнату жоспарлануда. Сондай-ақ аудан әкімдігі КамАЗ маркалы 2 қоқыс таситын көлік сатып алуға қаражат бөлді. Бұл өз кезегінде жұмысты жеңілдетпек. Бұл техника қалада қоқыс шығарумен айналысатын кәсіпорынға жалға берілетін болады. Айым Нұрғалиев, Александр Овчинников, Талғат Мұқанов, Ақжайық арнасы.